Баршаңызға қайырлы кеш. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге мен қолдан жасалған лаваштың рецептісімен бөлісемін. Өте оңай және тез дайындалатын рецепттердің бірі. Ол үшін менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаймыз. Мен кешегі видеомда сіздерге донердің жасалу жолын көрсеткен болатынмын. Сол кезде лаваштың жасалу жолын көрсетемін деп сіздерге уәде еткенімдей, енді осылай бірге жасаймыз. Бізге керегі ұн, жылы су, тұз және кішкене күнбағыс майы қажет болады. Осылардың барлығын жақсылап араластырып, жұмсақтау етіп қамыр илейміз. Қамырларыңыз қатты болып қалмауы қажет, себебі қатты болып қалған жағдайда жайылуы өте қиындау болып қалады. Біздің енді қамырымызды тындырып қоямыз, шамамен 40 минутқа. Біраз тұрған қамырды, иі қанған қамырды осылай қолымызбен бір қайтарып жібереміз. Және бірнеше бөліктерге бөліп, осылай дөңгелек етіп формаға келтіреміз. Енді осы қамырымыздың бетін целлофанмен болмаса осындай пищевая пленкамен жауып қоямыз. Тағы да 10 минутқа. 10 минут өткеннен кейін қамырымыздың астына осындай кішкене ұн сеуіп жіберіп, дөңгелек етіп өте жұқалап жаямыз. Қазір сіздерге жұқалығын көрсетемін қамырдың. Жұқа болған ол сондай жақсы болып тез піседі. Қамырдың құрамында май болғандықтан сіздердің лаваштарыңыз қамырлары жұмсақ болады піскен кезде. Сол үшін майды қосамыз. Өте қарапайым рецепт, бірақ дәмі деген өте керемет. Мен өзім дүкеннен сатып алмаймын лавашты, себебі дүкеннің лавашы маған ұнамайды. Қағаз сияқты болып көрінеді маған. Білмеймін, енді ұн емес, басқа нәрсе қосатын сияқты. Сол үшін мен өзім осылай қолдан жасаймын. Құрамында ешқандай ашытқы да, сода да қосылмайды. Тек ұн, су, тұз және кішкене күнбағыс майын қоссаңыздар жеткілікті. Енді қараңыздар, осылай табамызды қыздырып, тез пісіріп аламыз. Видеодан көріп отырғандарыңыздай, нанымызды, біз лавашымызды осылай жылжытып, тез-тез пісіріп аламыз, себебі асты күйіп кетпес үшін. Себебі біздің қамырымыз өте жұқа, сондықтан күйіп кетуі мүмкін. Тез-тез пісіріп аласыздар, осылай басып-басып тез пісіріп аламыз. Менде осы рецептпен 6 дана лаваш шықты. Егер одан көбірек жасағыларыңыз келсе, онда осы рецептті 2 есе етіп, көбейтіп жасасаңыздар болады. Міне қараңыздар, өте жұқа біздің лавашымыз. Пісірген кезде қатты отта емес, орташа отта пісіресіздер, күйдіріп алмас үшін. Осылай үстінен жақсылап басып пісіресіздер, сол кезде жақсы пісетін болады. Міне біздің лаваштарымыз дайын болды. Енді сіздерге ең кішісін алып бөліп көрсетемін. Жақсы пісіп шыққан. Достар, міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Ақбота.